депутаттық сауал премьер министрге бағытталады құрметті Алихан асханұлы мемлекет басшысы биылғы қыркүйектегі жолдауында еліміздің туристік әлеуетін пайдалану керектігі туралы айтқан еді 2022 жылы туризмнен 389 миллиард теңге салық түскен шетелден келген әр екі турист бір жұмыс орнының ашылуына септігін тигізеді дүниежүзілік туристік ұйымның мәліметтері бойынша туризм табыстылығы жағынан мұнай өндіруден кейінгі екінші орында демек туризм саласын дамыта отырып оны экономиканың толыққанды драйверіне айналдыруға болады ал бізде оған толық мүмкіндіктер бар мысалы алматы және жетісу облыстарында алакөл және балқаш көлдерінің қапшағай су қоймасының жағалауларын ұлттық табиғи саябақтардың экотуризмді дамытуға басымдық бере отырып осы өңірлердегі туризмді дамытып инвесторлар әкелуге болады бірақ тиісті инфрақұрылымның жоқтығы оған тежеу болуда мәселен талдықорған өскемен жолында жөндеу жұмыстарының бітпегенін жол бойындағы абаттандырылған санитарлық гигиеналық тораптардың жоқтығын көрдік жазғы демалыс уақытында алакөл жағалауында демалыс аймақтарында электр энергиясы қуатының жетіспеушілігі байқалады интернетпен байланыс сапасы сын көтермейді жағалауларды бекіту жұмыстарын жүргізуге бөлінген қаражат үш жылдан бері игерілмей келе жатыр есік көлінің аумағында жеке гигиена пунктері қоқыс жәшіктері көрнекі ақпарат стендтер мен нұсқаулықтар телефон байланысы мен интернет секілді қарапайым қажет жағдайлар жасалмаған демалыс объектілері абаттандырылмаған мұндай жағдайда қауіпсіздік пен жайлылықты қалай қамтамасыз етеміз туризм саласын дамыту мақсатында жетісу облысы әкімдігімен дайындалған сметалық құны төрт те тоғыз миллиард теңгені құрайтын балқаш демалыс аймағының инженерлік коммуникациялық желілерін салу жобасы әлі шешімін таба алмауда көлге баратын жолдың да бес жылдан бері жөндеу жұмыстары бітпей келеді талғар ауданының ойқарағай тау шаңғы кешенінде әлі күнге оның мүмкіндігі толық пайдаланылмай келеді туристік мақсатта келген шетелдіктер орта есеппен елімізде төрт күн ғана болған деген ақпарат бар ал үш төрт күнде ең болмаса бір қаланы аралап болады ма 2020 жылдың қаңтар қыркүйек айында елімізге келуші туристің саны 3 төрт миллион адам болса басқа елдерге демалуға барған қазақстандықтардың саны 5-6 миллион отандастарымыздың басым бөлігі елімізде демалғаннан көрі шетелге шығып демалуды ә, қалайды себебі қызмет көрсету сапасы ә, біздікінен біздікінен әлдеқайда жоғары шаруа қожалықтарына туристерге қызмет көрсету үшін қонақ үйлер мен гремпингтер салуға экологиялық таза тамақпен қамтамасыз етуге жағдай жасау фермерлердің табысын көбейтіп қана қоймай жаңа жұмыс орындарының ашылуына туризмді дамытуға оң әсер етер еді туристік саланы дамытудың 2019 мың он тоғыз жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаның күші биыл үкіметтің қаулысымен жойылды ал бүгінгі күнге қандай жұмыстар атқарылды елімізде қолайлы туристік климат құра алдық па яғни мемлекет тарапынан туризмді нақты дамытуға жағдай жасайтын бағдарламаның тиісті жүйенің жоқтығы мемлекеттік органдардағы бюрократия ұлттық парктер мен туризм саласын реттейтін заңдар арасындағы үй үйлесімдіктің жоқтығы кедергі болуда осы саладағы бизнес өкілдері өз бетінше тіршілік жасап жатқандарын байқаймыз сондықтан туризмді экономиканың толыққанды драйверіне айналдыруға нақты жағдай жасайтын еліміздің туристік әлеуетін толық пайдалануға бағытталған әсем табиғатымызды әлемге әсерлі етіп жеткізе алатын демалыс аймақтарын тиісті инфрақұрылыммен қамтамасыз ете алатын жаңа мемлекеттік бағдарлама әзірлеу ұсынылады депутаттық сауалдық толық нұсқасы қосымша жолданады заңнамамен бекітілген мерзімде жазба түрде жауап қайтаруыңызды сұраймыз құрметпен депутаттар дүйсенбенов сарыбаев толамисо рахмет